Түркияның Конья қаласы маңында Исмил елді мекенде қазақ мәдени орталық ашылды. Көпбейінді орталықта жастарға білім беру, қыз-келіншектерге түрлі курстар өткізу жоспарда бар. Бұдан бөлек ғимараттың бір бөлмесінде Абай бұрышы ашылып, ол жерге ақынның түрік тіліне аударылған еңбектері қойылды. Ақжолтай жаңалық туралы толық ақпарат Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлының бейнематериалында. Мәдени орталық ашылған Исмил кентінің Түркиядағы қазақтар үшін орын ерекше. Себебі сонау 50-ші жылдары Алтайдан алып келген қазақтарды түрік үкіметі алғаш осы жерге орналастырған. Мемлекет тарапынан 60-тан аса тегін үй салынып, жер телімдері берілген. Бүгінде Түркияның ғана емес, әлемнің әр түкпірінде жүрген көп қазақтың кіндік қаны тамған жері осы Исмил. Біздің бір арманымыз бар еді. Осы ауылда 3-4 қазақ болса да, қаланың ішінде 15 қазақ болса да, бір қазақ мәдениет орталығы ашсақ, қазақтың, Қазақстанның туы мен Түркияның туы асманда бірге тұрса деген арманымыз бар еді. Сол арманға жеттік. Бұл мақсатымыз енді осы жаққа келген кісілердің жататын жері болады. Және осы жақта оқып жүрген Қазақстаннан келген қарындастарымыз, бауырларымыз бар. Олардың ұлттық мерекелерінде бас қосу үшін бір қиыншылық болып жатса, жататын жер таба алмай жатса, осы жаққа келіп қона берген болады. Біз осы жерде туылдық, өстік. Енді осы жерде ауыл болғанымен сағынамыз. Туған жер, кіндік кескен жер дейміз, қазақтың атасөзі болса, содан келген кеткен болса, бұрын Мендерес атамыздың істеп берген үйдер бәрі кірпіш үй жығылып қалды. Одан үй қалмады. Сонымен дедік, біздер келген кеткен болса бір қонақ үй болады, жататын жері болсын, отыратын той істесек те, не қылсақ та, деп сол мақсатпен істедік. Көптен күткен қуанышты шараға Түркияның әр жерінде тұратын қазақтар түгелге жуық жиналды. Бұдан бөлек Қазақстанның Түркиядағы елшісі, отандастар қорының президенті және жергілікті билік өкілдері де қатысты. Қазақстаннан арнайы келген өнерпаздар әннен шашу шашып би биледі. Мәдени орталығының маңыздылығы бұл жердегі қазақтарға, әмбесінде негізі жастарға осы тілін ұмытпауға, салт-дәстүрін ұмытпауға өте үлкен түрткі береді, ықпал етеді. Соған байланысты осының ашылуы өте тарихи маңызды нәрсе, мәдениет орталығының ашылуы. Осы жердегі билікте, осы Конияның да, осы Исмилдің де әкімдері өте жақсы көзқараспен қарап жатыр, орын бөліп жатыр, үлкен мән беріп жатыр. Оларға да көп рахмет. Біз осы орталықтың ашылуы үшін қолымыздан келген көмектің барлығын жасадық. Атажұрттан келген бауырларымызды қатты сыйлаймыз, жақсы көреміз. Оларға әрдайым қолдау көрсетіп отырамыз. Бүгінгі мәдени орталықтың ашылуы барлығымызға құтты болсын. Түрксой ұйымының қолдауымен мәдени орталықтың бір бөлмесінен Абай бұрышы ашылып, ол жерге қазақ ақын жазушыларының түрік тіліне аударылған еңбектері қойылды. Сондай-ақ алдағы уақытта бұл орталықта қазақ тілін және домбыра үйрету курстарын ашу жоспарланып отыр. Айдос Әшімұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркиядан.